Сәлем, достар! Бүгін сіздерге көп адам білмейтін, бірақ әсері таң қалдыратын түнгі жасартушы қоспаның рецептімен бөлісемін. Егер 15 жылға жасарғым келеді десеңіз, бұл видео соңына дейін сіз үшін. Қоспамыздың құрамында айран, чия, корица, бал және Бұл бес өнім ағзаны іштен жасартатын табиғи комбинация. Бұл қоспаны жатар алдында дайындап ішіп жатыңыз. Әр ингредиент ағзада ерекше рөл атқарады. Айран ішекті реттеп, ағзаны тазартады. Терінің жағдайы ішектен басталатынын білесіздер. Чия дәні омега 3 мен антиоксиданттарға бай. Теріні берік, серпімді етеді. Корица қан айналымын жақсартып, түнгі метаболизмді күшейтеді. Бал теріге табиғи жылтыр береді, иммунитетті нығайтады. Зәйтүн майы – жастардың тірі дәрумені. Теріні нәрлендіріп, әжімді баяулатады. Осы бестігі бірігіп, ағзаны түн ішінде жасарту режиміне қосады. Екі бөлім. Қоспаны қалай дайындаймыз? 1 стакан айран алыңыз. Оған 1 ас қасық чия, 1 ас қасық корица, 1 ас қасық бал, 1 ас қасық зәйтүн майы қосыңыз. Жақсылап араластырыңыз. Чия ісініп, қоспа қоюлана бастағанша 5-7 минут күтіңіз. Осы кезде ингредиенттердің бір-бірімен табиғи реакциясы жүріп, ағзаға оң әсер беретін ферменттер белсендіріле бастайды. Үш бөлім. Неге жатар алдында ішкен дұрыс? Түнде біздің ағзамыз демалып жатқан жоқ. Керісінше, жасушалар қалпына келетін ең белсенді кезең. Ал бұл қоспа түнгі процестерді күшейтеді. Ас қорыту реттеледі. Қан айналымы жақсарады. Токсиндер шығарылады. Тері жасушалары жаңарады. Әжімдердің пайда болуын баяулатады. Таңертең бетіңіз жарқырап тұрады. Яғни сіз ұйықтап жатқанда ағзаңыз жастар режиміне ауысады. Төрт бөлім. Әр ингредиенттің түнгі әсері. Чия баяу қорытылады. Бұл түнде ағзаны ұзақ уақыт бойы энергиямен қамтамасыз етеді. Айран ішектің микрофлорасын түзеп, токсиндерді шығарады. Таңертең жеңіл оянуға көмектеседі. Корица ұйқы сапасын жақсартады. Қандағы қант деңгейін тұрақтандырып, ағзаны тыныштандырады. Зәйтүн майы түнде толық сіңеді. Теріні ылғалдандырып, жасушалардың қабатын қалпына келтіреді. Бал ағзаға табиғи тыныштық береді. Әдемі терінің басты құпиясы – сапалы ұйқы екенін еске сала кетейік. Бес бөлім. Қандай нәтиже күтуге болады? Бұл қоспаны 7-10 күн үзбей ішкен адамдар келесі өзгерістерді байқаған. Таңертең бет әлдеқайда жарқын болады. Терідегі құрғақтық азаяды. Ұйқы терең әрі тыныш болады. Ас қорыту жақсарады. Бет реңі біркелкіленеді. Қабыну мен ісіну азаяды. Дене жеңілдеп, энергия көбейеді. Ең кереметі – терінің жас көрінуі. Көп адам бұл қоспаны ішкеннен кейін өзін 5-10 жылға жас сезінгенін айтады. Алты бөлім. Қорытынды және мотивация. Егер сіз қымбат косметикаға жүгінбей, ағзаны іштен табиғи жолмен жасартқыңыз келсе, осы қоспаны жатар алдында бір апта ішіп көріңіз. Нәтижесі сізді таң қалдырады. Өз денсаулығыңызға уақыт бөліңіз. Ал ағзаңыз сізге 15 жылдық жасару ретінде қайтарып береді.